Alright, hello everyone. So we are at Atajor continuing our discussions with the relatives of victims of the current repressions in Xinjiang in northwestern China. So today we're... Din Islam. Din Islam? Din Islam. Din Islam. So he's going to talk about his relatives, Imam Rozi, Imam Rozi, Tashmehmet Imam, and Yarmehmet Imam. Мен осы Атажұрт компаниясына келіп сіздерден көмек сұрап отырмын. Мына кісі мен жақын туысқаным, папамның туған інісі 1943 жылы туылған. Бұл кісіден қазір ешқандай хабар ала алмай отырмыз. Не лагерге қамалғанын білмейміз, не түрмеге қамалғанын білмейміз. Бұл кісі Қытай мен Қазақстан ортасында сауда жасап жүрген кісі. Бұл кісінің ешқандай істеген жамандығы, қиянаты жоқ. Осы кісі қазір августтың аяғында соңғы рет хабар болды. Сол август айынан кейін 2018 жылы август айынан бері хабар ала алмай отырмыз. Соған бір хабар алып көмек берсеңіздер бізге. Сосын мына жерде осы кісінің баласы Ярмамет Ташпамет 1973 жылы туылған. Бұл кісі жаңа ағамыздың үлкен баласы. Бұл кісі де сол жаңа папасымен бірге Қазақстанға шығып сауда жасап жүрген кісілер тұғын. Семьяларын бағып, осы кісілермен бізде жұмыс істескенбіз. Қазір башы хабар ала алмай қалдық бұл кісілерден. Бұл кісі 2018 жылы август айының аяғында соңғы хабар болды. Одан кейін хабар ала алмай жатырмыз. Не жаңағы лагерде екенін білмейміз, не түрмеде екенін білмейміз. Осыған бір көмектесіп жіберсеңіздер, бір хабар алып. Бала шағалары қазір жалғыз қалды әйелімен. 4 баласы, әйелі жалғыз, ешқандай қорғауы жоқ. Ол не болып жатқанда білмейміз қазір ол кісілердің. Соған сіздерден көмек сұраймыз. Мына кісі тоже ағам Ярмабет. Ол кісі 75 жылы туылған, жаңағы атамыздың 3-ші ұлы. Бұл кісі де жаңағы Қытай мен Қазақстан ортасында сауда жасап жүрген кісі. Бұл кісіні февраль айында алып кеткен, 2018 жылы, 2-ші айда. Содан бері хабар жоқ. Бұл кісінің де 4 баласы қалды, артында әйелімен. Ол кісілерде 3 баласымен қалды. Бұл кісілерде қазір ешқандай жағдайлар жоқ, көмектесетін адам жоқ. Соған сіздерден өтініп сұрайтынымыз көмек беріп, осы кісілерден бір хабар алып берсеңіздер. Не лагерде екенін, не түрмеде екенін білмейміз осы кезге дейін. Әсіресе жаңа үлкен кісіміз 80 жастағы атамыз, сол кісіге қатты қиын болды. Бір жылдан асты қазір. Не хат жоқ, не хабар жоқ. Соған сіздерден өтініп сұрайтынымыз көмектесіңіздер. Сауда бәрі қазір тоқтады. Бұл кісілерді де қамалғаннан кейін семьяларының жағдайлары қазір өте нашар, төмен деңгейде. So he wants to testify for 3 of his relatives. So first is his Nevre inanısmı? Nevre inanısmı? Бұл кісі атам менің, папамның інісі. Papanın inanısı. So this is his uncle Imam Rozi. So you could see his Chinese ID here. He and his sons were both they're all from Rulja. They're involved in international trade and business between Xinjiang and China, between China and Central Asia. So he was taken into a camp at the end of August of last year. There's been no news since. The most recent news is that supposedly they might be sentenced, but still there's no confirmation of this, so it's not clear now if they're in a camp or if they're in a jail. Then there's 2 of his sons. One is Yarmamет Imam. So he is the younger son, and he's also a businessman. He was also involved in business. So he was taken in February actually of last year, of 2018, and again he was taken to a camp, and now it's not clear. There's hearsay that he's about to be sentenced, but it's not clear now if he's in a camp or if he's in the jail or elsewhere. And then there's his older brother, Tashmehmet Imam, and so he is also in the same situation. He was taken a bit later in August of last year, in early August of last year, and it's not
it's also with him. It's the same thing. He was in a camp, and now it's not clear. There's hearsay again that he's supposedly going to be sentenced, but it is we don't know now if he's in a camp. He's already been sentenced, or if he's somewhere else. So he's asking for help. He's come to Atajur today to ask for help for these three relatives, to at least learn something about them, and ideally for them to be freed, because they don't have any. They're not criminals. They haven't committed any crimes that we know of, and some, their families are in very difficult positions. For example, Tashmehmet has 4 kids and a wife who are now basically without their husband and father. So he is here to ask for help, and yes, voila.